Әр азамат өз позициясын айқындап, ашық көрсете білуге тиіс. Қоғам дамуымен ел болашағына бейжай қарап, немқұрайлы болмауы қажет. Сондықтан әр азамат ел болашағын айшықтайтын кеңес күні өз шешімін ұсынып, ой пікірін айта алуы шарт. Осы ұран аясында Арбат демалыс аймағында жарқын болашаққа қадам басатты, мәдени кеш өтті. Шараға қала жастары, саябақ келушілері мен аға буын өкілдері қатысып, ой талқы жасады. Индира Абдукаимова студент Арбат алаңына саяхаттап келген ару достармен бірге концерттік бағдарлама тамашалап референдум жайлы ақпарат алған. Айтуынша, әрбір қоғам мүшесі ел ахуалына назар салып, саяси үдерістерге белсене үн қосуы шарт. Өйткені Қазақстан біздің ортақ үйіміз. Өзім білмеген ақпаратта референдум туралы, атомдық электростанция туралы бір неше мәліметтер білдім десем болады. Шараға колледж университет студенттері қатысып белсенділік танытты. Референдум жайлы ақпарат алып, тың мәліметтерге қанықты. Бағдарлама аясы мұнымен шектелген жоқ. Ары қарай мәдениет қызметкерлері ән салып өнер көрсетті. Қасым Салбар галстук киіп бағанағы белсенді жастармен емес, белсенділігі төмен жастардың арасында жалпы осы референдумның болатынын насихаттау және сол референдумға қатысуға шақыру мақсатында жасалып жатқан дүние. Шара соңы жастардың пікір алмасып, ой бөлісуімен түйінделді. Қанат Жолдасбек, Нұрберік Тұрғын, Мади Жаппарханов, жаңалықтар.